Жылой ауданда дзюдодан облыстық турнир өтті. Бұл сайыста жасөспірімдер сынға түсті. Өңірде дзюдо спортының алғашқы іргетасы 30 жыл бұрын қаланған. Осы жылдар аралығында көптеген жетістіктерге де жеткен. Қазір Жылой ауданда 300-ге жуық бала спорттың осы түрімен айналысады. 4 мектепте арнайы секция бар. Жас палуандарға үздік жаттықтырушылар сабақ береді. Дзюдо күресімен 7 жасынан бастап айналысам. Мен осы Жылой ауданы Шоқпартауай селосын палуанымын. Біз осы Шоқпартауай ауылынан бірнеше палуан қатысып жатырмыз. Біз осы менің жаттықтырушым Лайбаев Мейрам. Біз деген түрлі облыстық республикалық жарыстардың жеңімпаз жүлдегеріміз. Және де осы жарысқа қатысып жатырған балаларға сәттілік, және аудандық дене шынықтыру бөліміне рахметімді айтамын. Облыстық турнирге ауданның 4 мектебі, Махат ауданы және Атырау қаласынан барлығы 6 команда қатысты. Жас жеткіншектер бәсекеде белсенді болды. Қыз балалар да боз кілемде белдесіп шеберліктерін шыңдады. Турнирде Жылой ауданының жас палуандары басым түсті. Дегенмен Махат ауданының да жеткіншектері бірнеше жүлдені қанжығалады. Махат ауданынан Жылой ауданына өткен турнирге келіп қатысып жатырмын. Біз Махат ауданынан 11 спортшы болып келдік. Оның жетеуі жүлделі орын алды. Ал екі бала чемпион болды. Мен осы турнирге келгеніме өте қуаныштым. Және де осы дзюдо әдістерін үйреткен Абзал Капсалимов ағайыма да рахмет айтамын. Мен осы дзюдоға бір жылдан аса уақыт қатысамын. Маған осы спорт қатты ұнайды. Мен облыстық турнирде чемпион атандым. Маған осы жарыс оңайға соққан жоқ. Алда талай жеңістіктерге жетем деп ойдамын. Бұл турнир Қазақстан чемпионатына үздік спортшыларды сараптады. Іріктеуде мүдірмей өткен жас балуандар енді мамыр айында өтетін байқауда бақ сынайды. 1988 жылдан бастап алып жатқан бұл күрес түрі, дзюдо күресі және самбо күресі, қазақша күресінің негізін қалаушы Раушанов Асан Сайынұлы. Асан Сайынұлының арқасында біршама дзюдошылар әлемдік жарыстарда жүлде салып жүр. Атап айтатын болсақ, солардың бірі Қуаныш Сайманұлы, Азия чемпионатының жүлдегері бірнеше дүркін, Еуропа чемпионаттарының жүлдегері, және де Әбіл Мейрам, Қайырбай Манас дейтін шәкірттеріміз, Шағатай Бекзат, Жемісбек Мирас дейтін шәкірттеріміз қазір республикалық жарыстарда жүлде салып жүр. Жұлдыз Қайратқызы, Жанат Молдашева, Қуандық Қанатбаев, жаңалықтар қызметі Жылой ауданынан.